Көріші хақысы. Әңгіменің авторы Бағдат Қалаубай. Олай емес, сіздер жеделге соққансыздар. Трансформаторды ашып, жарықты өшірген соң, босаған бір желіні жөндегенсіздер. Оны сіз атқарғансыз, ал Сейіт Опелінен қозғалмаған. Кетерлеріңізде трансформатордың да, оны қоршаған темір шарбақтың да есіктерін жабуды ұмытып, ашық тастаған бойы өшірілген трансформаторды қайтадан қосуды да ұмытып, жедел қайтқансыздар. Неге сонша асықтыңыздар? Деген бұлан манадан жібі керіліп тұрған, қармақты саумалдай тартқанда білектей сазан ілініпті. Жағаға лақтырылып шоршыған балыққа да назары аумаған Күрмектің ештеңеге мән бермей үнсіз меңірейгені із кесушіні мүлдем таңдандырды. Сіз балық ұстап демалуға емес, ой тұманында адасқан жаныңызды жұбату, көңіліңіздегі өксігіңізді басу, сол үшін арақпен ішкі дертіңізді жазуға келген сияқтысыз байқауымда. Солай ма? Деген бұланның қатқылы шыққан дауысынан тағы да селк еткен Күрмек, сәмбі талдың түбіне қойылған дорбадан жартылай ішілген бір шиша арақты шығарып, ештеңеге назар аудармастан шыныны аузына лақылдата жұтып, босаған бөтелкені лақтырып жіберді де, солай, деді. Бүйтіп азапқа батқанша қылмысымызды тапқан полицияның тезірек келуін тілеп жүредім. Ақыры ізіме түсіп жетіпсің ғой. Білмейді ешкім, баланы көміп тастасақ таппайды. Бізді көшеде жан пенде көрген жоқ деп еді Сейіт білгіш. Сөйтіп, жым-жырт құтылмақшы едік, деген ол солқылдай жылады да өксігін үнсіз батырып басты. Содан соң, енді сол күнгі оқиғаның қалай өрістегенін мас емес, сап-сау адамдай әңгімелеп берді. Кешегі жын ойнақтан басым сынып барады, ем-домыңды жасамасаң болмайды-ау нағашы, деп мүсәпірсіді Сейіт. Менің де жетіскенім шамалы, кеңседен ертерек құрудың амалын іздеп аласұрғанымда, бастықтың елді мекендердегі трансформаторлардың майларын біртіндеп тексеруді ескерткен тапсырмасы көңіліме дөп қонды. Енді бізді ертеңге дейін ешкім іздемейді, ал екеумізге әуелі майысқан басты түзеу керек, деген Күрмек жолай дүкенге кіріп, олжасын Сейіттің Опелінің артқы орындығына жайғастырды. Алысқа ұзауға шыдамдары таусылған екеуі аудан орталығы Ақбастауға жақындау, жеделіге жетіп, ауылға ағын су апаратын арықты жағалай егілген 5-6 талдың көлеңкесіне көлікті кідіртті. Сейіт машинадан алған кірсіңді сүлгісін апыл-ғұпыл төсеген еді. Ойпырмой, мынандай сүлгімен сүртілмеген нәрсе қалмаған сияқты ғой, қатыныңа жудыртып алсаң қайтеді, деген Күрмектің жыртпасына ерегіскендей шалбарының жамбас қалтасынан мұқият бүктеп салынған газетті жазып, сүлгінің үстіне жайғастырды. Содан соң бір бөлке нанды қақ бөліп, қияр мен қызанақты шаппамен майдалаған екеуі бас жазуға ентелей кіріскен еді. Құрысып тырысқан денелеріне біртіндеп жан кіріп, маңдайлары жіпсіп әңгіме қыза бастады. Әуелі жаңадан тағайындалған әзірше бейтаныстау тікелей бастықтарын жамандады. Одан әрі аудан әкімін білгендерінше жұлмалады. Әңгімелері биіктей саясаттан соқты, астын үстін ұқсатып. Осы орыс пен Қытайды құртпай бізге тыныштық жоқ, түбі жойылып кетеміз бе қайдам, десіп қапаланды. Көлеңке басы қысқарып мезгіл шаңқай түске айналғанда бөтелкенің түбіне қараған Күрмек, мынау екі бөтелке біздің маңдай жіпсітуімізден артпады. Екінші бөтелкенің түбінде бір тартарды қалдырайық. Жеделідегі трансформаторлардың майы төмендеген біреуін үпілеп-сүпілеп айналдырғанымызша таныс панысқа ұшырасармыз. Сенің несібеңе бұйрықты дегізіп тарттырмаймыз ба? Одан әрісінде үй алса да бір жартыны алар, деді. Ауылға кірді. Бірінші көшенің басынан ішке сәл өткен соң екі жолдың қиылысына қойылған трансформаторға Сейіт Опелінің тұмсығын тіреді. Көше жым-жырт, ми қайнатар ыстықта бұлардың басына су құятын ешкім байқалмайды. Күрмек трансформатордың майы норма екен,
Мына бір жерінің жалғауы бостау сияқты, соны қатыра салайын деп тістеуігін тигізгенде үзілген сым қоршау темір шарбаққа ілінді. Сасып қалған бұл трансформаторды өшіргені сол екен. Сейіттің «Ойбай, өлтірдің, баланы өлтірдің» деген дауысы баж етті де үні өше қалды. Үзілген сымды орнына тез жалғаған көрмек әлгіндегі бажылдың мәнін оншалықты ұғынбай бала өлгені несі деп шекесі тырысып, Сейітті іздей үңілді маңайына. Жүгіріп жеткен ол, мен мына баланы бағанағы арықтың жағасына апарып жерге көмейін, бойындағы тогын тартсын, сен тез сонда жет, трансформаторды қостағы деді де безе жөнелді. Баласы несі? Тоққа түскені қалай? Ол пәлекет қай тұстан ербейе қалды? Неге мен байқамадым? Гәңгірген басын одан әрі әңкі-тәңкі еткен осындай ойлармен трансформаторды қайта қосуды да есінен шығарып, қақпағын ілмектеуге де, тіпті темір қоршаудың ергенегін толықтап жабуға да төзім таппай көліктің соңынан безектей жүгіріп, алқын-жұлқын ентіге арықтың жағасына аяқ іліктірген. Сейіт саздауыт жерді тез қазыпты да баланы соған көміп отыр екен. Бұны көрісімен ысылдай зәрлене сөйледі. Трансформаторды өшірместен қалай басың жетіп тоқ жеткіген сымды үзе салдың? Әуелі сымның беріктігін байқамаққа сәл шұқығаным сол, үзіліп-ақ түскені баланы мүлдем көргенім жоқ. Көзің ағып қалған екенде, көзің аққырай, арақтан миың ашыған сормаңдай-ау, тоқ ойнақ салған сымда нең бар еді? Бір қолымен темір шарбақтан ұстап, көке, не істеп жатырсың деп саған қарап сөйлеген оның дауысын естімей, құлағың тас бітіп қалғандағы, дәл иегіңнің астындағы балпанақтай баланы көрмеген, көзің де көрге айналған екенде, атауыңды шкірай. Сендей аузына арақ десе көр мақауға айналатын итпен дастарқандас болып нем бар еді десейші. Баланың қылығын қызықтап тұрғанымда кенет оны тоқ ұрып лақтырып жібергенін әудем жердегі мен көрдім. Ал сен салбыраған сымды қайта бекіту үшін сол кезде ғана өшірдің трансформаторды. Содан біреулердің көзіне ілікпеу үшін, әрі жерге көміп аман алып қалу үшін баланы ала жөнелдім. Сен ісіңді тындырып із тастамай шықтың ғой, солай ма? Бәрін күдік тудырмайтындай дұрыстап, дәл бұрынғысындай етіп орын-орнына қайтадан қойып кеттің бе? Солай еттім ғой, оны қойшы, мына бала тірілмесе не істейміз? Бала тірілмесе, онда із жасырудың амалын қамдастыруымыз керек. Жасырғаны қалай? Апармаймыз ба үйіне кешірім сұрап? Араққа тойып алған алқаштар трансформаторға сүйкеніп нелерің бар дейді де ұзағынан сотталамыз. Егер қазір бала тірілмесе, терең қазып көмейміз. Бізді ешкім көрген де байқаған да жоқ. Баласын іздейді де күдер үзіп қояды. Із-түссіз жоғалып табылмай құрдымға құрыған бала аз ба? Солардың бірі болады. Ал біздің Құдайдан кешірім сұрап жалынумен дәм тұзымыз таусылғанша тып-тыныш ғана жүріп, ғұмыр дариядан көшкеніміз жөн-ау. Егер адамша өмір сүргің келсе, солай етеміз. Әлде түрменің дәмін татқың бар ма? Әйел сорлаған мен жазықсыз баланы өлтіргенді ол жақта екінші мәрте өз заңдарымен соттайды. Оны көзің ақиып көрмей тоққа ұрындырып өлтірген сенсің. Менің қатысым жоқ. Ең әрісі куә ғана боламын да құтыламын. Ал қазіргі ойлағаным сенің қамың. Ойпырмай, дей берді күрмек. Жас баланың ажалына себепші болатындай, бұл Құдайға не жазып едім? Балапаным-ай, қайдан ғана елпілдей жетіп едің атың өшкір тоқтың түбіне. Баласына жанашымайтын қандай пәле шаңқай түсте қайтып қана сені үйден шығарды екен десейші. Енді баласын бетімен жіберген ондайдың иттігіне айдаладағы мен жазықтымын. Айтшы нағашы, бұл сұмдықтан өмір бақи құтылмайтын азапты шегеміз ғой күніге. Мұны көміп тастап, өзің айтқан ғұмыр дарияда шынымен де тып-тыныш жүре алар мекенбіз. Ой, зарланғанша әуелі құтылудың жолын ойластырайық. Одан арғысына біртіндеп бойың үйреніп кетеді. Тағы да қайталаймын, мен куәгер ғанамын, ал сен кісі өлтіруші ретінде сотталасың. Енді көрмек Сейітке шүйлікті. Қалай құтылмақсың тып-тыныш? Керек болса сен бұрын сотталған пәленің бәрін білетін құлтақымның өзі емессің бе? Сотталсам, адам өлтіріп емес, мал ұрлығымен жаза бастым. Ал сен адам өлтіріп, оның үстіне баланы тоқпен ұрып өлтіріп сотталасың. Оттамай түрмеге түсуден жаным қалсын десең, менің айтқанымды істеген. Сонымен екеуі көмілген денені қайтадан қазып алды. Балада жан жоқ, түр әлпеті қарайып кеткен.
Демек бүкіл организмі тоққа күйіп қалған. Ойбай-ай, мүлдем сәби екенсің ғой, қайтып қана сені қара жерге қиып жасырын көме саламыз енді Көкетай-ау, деп күңіренді Күрмек. Ой, сен бүйтіп жылана берсең түрмеде шірейсің. Бұл үшін саған заңның бір емес, бірнеше бабы қойылып, темір тордың арғы жағына ұзағынан шоңқитады. Сонымен бәрі бітеді. Амал жоқ, бас амандығымыз үшін тезірек баланың денесін жерге қайта көмуіміз, ізімізді жасыруымыз керек, деген Сейіттің ақылына тоқтады Күрмекте. Мәйітті алған шұңқырды тереңдете қайтадан қазған екеуі оны түбіне жатқызды да жүзіне газет жапты. Содан соң тез-тез топырақты тастай бастады. Лезде төмпешікке айналған жерді бірдей етіп тегістеп, бетіне ескі топырақтан қалыңдата сеуіп, үстіне талдың қураған бұтақтарын тастады. Сырт көзге ештеңе байқалмайтынына сенген екеу көліктерін үлкен жолға бұрды. Ақбастауға ілінісімен бір бөтелке әкелген Сейіт стақанға меймілдете құйды да өзі дем алмастан сіміріп жіберді. Сондай етіп Күрмекке де құйды да иегін көтерді. Ол да үндеместен тартып салды. Енді өткен оқиғаны еске түсірмеуге ант ішісті. Бас ауруымызды жаздықта ешқайда бармай жарты жолдан қайтып, үйімізге жеттік те демалдық дейміз жұмыстағыларға. Азарлығы біраз ұрсар. Одан кейінгі тірліктек сыр алдырмауымызға байланысты, деді Сейіт. Екеуі осылай тағы да серттесе пәтуаласты. Әңгімесін аяқтаған Күрмек шелектегі суда жатқан балықты өзенге лақтырды да қармағын жиып бұланның соңынан ілесті. Ауласында әйелін шолықтырған ол: «Мен мына кісімен ауданға барамын, одан соңғы хабарды өзімнен естисіңдер», деді де тез киімдерін ауыстырып шықты. Әйелі үндемеді. Сірә күйеуіне «Қайда, неге барасың, қашан келесің» дегендей сұрақтармен мазасызданбауға үйренген. Жол жөнекейде бұлан Күрмекке назарын аудара сөйледі. «Қазір күнерде ешкімге жарияламас бұрын баланы көмген орынға мені апарасыз. Енді мен үшін бәрібір. Сонша күнәні арқалап, ел аралайтын да, тып-тыныш отыратын да, тіпті алаңсыз жататын да шамам қалмаған еді. Бағанағы балық аулаған жер, талайдың басын жұтқан екі өзеннің түйіскен ағысы, қатты шүңет иірім. Оған бір түскен адамның сүйегі бірнеше күн іздеумен зорға табылады. Онда да көбіне ағыс мәйітті жағалауға шығарып тастағанда. Өлуге бір жола бел байлаған мен Алланың ажалын күткенімді жасырмаймын. Ажалдан құтқарушысың ба, әлде азапқа қамаушысың ба, әйтеуір сені жіберіпті ғой жаратқан иеміз. Ол ауыр күрсінді. Күрмектің шаршаңқы жүзіне бұлан мұқият қарады. Сіз бүгінгі иірімге тұншығып өлмекке бел байлағаннан бұрын да өзіңіз айтқан шүңетке бір сүңгіп байқаған сияқтысыз ғой. Манадан көліктің алдыңғы орындығында төмен бұқшиған ол басын қалт көтеріп, көздері таңданудан бақырайы ашылып қарады ізкесушіге. Оны қайдан, қалай, қандай ойларыңнан балалатып отырсың? Егер терең иірімге тұншығу үшін секіруге ұзақ ойланып, тәуекелге жаныңызды шын бағындырсаңыз, өзенге келісімен басқаның бәрін мүлдем ұмытып, иірімге бірден сүңгір едіңіз. Өйткені сіз ағынды судың бойын балық аулау үшін емес, азапқа тұншыққан жаныңызды сол азаптан құтқару үшін жағаладыңыз ғой. Білгішсің бе, әлде адамның жанын көзіңмен ішіп жеп танып қоясың ба? Әйтеуір мен туралы мына болжауың дұрыс. Бұдан бір жұма шамасындай бұрын мастықтан суға құлап тұншығып өлдіге жорған жұрт күлмесін деген оймен арақ ішпей келдім де иірімнің ортасына аяқпен тіке секірдім. Судың беті тыныштау болғанымен асты аласапыран ақыс екен. Жұлып алды да дәу тасқа апарып соққанда аяғымды тіреп үлгеріп кейін серпілдім. Сөйткенше судың асау екпінінен басым бір жағыммен жаныңқырай жалпақ тасқа тигенде көзім қарауытты. Бірақ есімді жоғалтпай аяқ қолдарымды шамамның жеткенінше ербеңдеттім. Суға сүңгігеннен көзімді ашық ұстағанмын. Сонда бір байқағаным, иірімнің түбіндегі жақтауға қабырғадай қаланған тастардың арасы кең-кең қуыстарға толы екен.
иірімге басымен сүңгіген бейшараны шыр көбелек айналдырған су сол тасқа апарып ұрады да есін жоғалтқан адам жаңағы көп қуыстың біріне қыстырылып қалатын сияқты. Одан арғысы белгілі ғой. Судан шықпаған бейшараны бірнеше күн іздеп арнайы мамандардың сорға табатыны. Менің суға баспен сүңгімей, аяқпен секіргенім ажалымды алыстатты ма деймін. Өйткені тасқа тіреген аяғымен серпігенімде ағысы пәсеңдеу арнаға қарай ұзаңқыраған мені судың ағысы жағалауға ығыстырған тәрізді. Басымның жарылып, денемнің тасқа жырылғаны болмаса, аман қалдым сөйтіп. Содан кейін суға батып өлмекке тағы да бардым, қармағымды арқалап. Батылдық үшін арағымды да ұмытпай. Сонда да мына беті тыныш, асты аласапыран иірімге сүңгуге тәуекелім жетпей, мазасыз ойларға мүшілумен қайтып жүрдім үйге. Ал енді бүгінгі күні өлуге бір жола берік бел байлап, отбасыммен, таныс біліс туыстардың бәрімен іштей қоштасып, білетін бір-екі дұғамды қайталай оқып, деп, одан әрісінде үнсіз түнерген күрмектің аудан орталығына жеткенде, әлгі Сейітті алайық та, деген дауысын естіді бұлан. Сейіттің ештеңені қаперіне де ілместен сол күні үйген тасқа қарай жолдың топырағын құйындатып бара жатқан Айбардың машинасын көргеніне куәлік жасап, бар пәлені соған аудара, жоғалған Қаныштың әкесінің аузына сөз салып отырғанын естігенде күрмек, күнәдан мүлдем шімірікпейтін тас көкірек екен ғой нағыз, деді сәл қатулана сөйлеп. Ол көрген ақ Ниваны сіз көрмепсіз, қайсыңызға сенеміз, деген бұланның сұрағына күрмек тосылмай жауап қайтарды. Оныңкі таза өтірік, машина түгілі сол күнгі аптап ыстықтан шайтан да қозғалған жоғау. Әйтпесе соншама көр қазып адам көнген күнәлі әрекетіміз біреудің көзіне шалынар еді ғой. Күрмектікі дұрыс, Сейіттікі өзін қорғау үшін ойлап тапқан амал жаласы. Өйткені оның ақ Ниваны көрген уақыты баланың жоғалу уақытымен мүлде сәйкеспейді. Із кесуші өзінің бір есебін осылай түгелдеп түйіндеді. Жиделіге жақын ағын су байланған тоғанның орта тұсындағы 5-6 талдың шанына жеткенде кідіруді ескерткен күрмек біраз қураған бұталар жатқан тегіс жерге екі аяғы дірілдей тізерледі. Баланың мәйіті осында. Сейіт дастархан жасаған газетті бетіне жапқан. Содан соң көмгенбіз. Шаңқай түсте көше кезіп нең бар еді, шырағым-ай, деп қыстыға жылады ол. Аудандық ішкі істер бөлімінің кеңсесіне кірген бұлан полковник Оспан Тоқанұлының есігін қақты. Сәлден соң дүрк көтерілген жедел топ үйінде қаперсіз отырған Сейітті және полковник бастаған екінші топ бұлан мен күрмекті іле баланы көмген жерге апарды. Күрмекті көрген Сейіт: «Мені бұл өлімге қатысым жоқ, тоқпен ұрғанда тоқты денесінен тарттыру үшін де, жерді қазуға ақылын айтып осында әкелгенде, шұңқырға көмгенде анау», деп айғайлады. Қураған бұталарды алып тастап топырақты қопаруға кіріскендерге бұлан мәйіттің бетіне жабылған газетті бүлдірмей алуды ескерткен еді. Арада бір 7-дей мерзім өтсе де баланың денесі бұзыла қоймапты. Сірә тоқ ұрғанның әсері тиді ме екен. Мәйіттің бетіндегі газетті еппен ұстаған бұлан оның шиегін шола көз жүгіртіп, кенет Сейіт пен күрмекке бұрыла сұрады. Сембина деген кім? Сейіт сазара үндемегенімен күрмек күрсіне тіл қатты. Мынаның әйелі, мектепте мұғалім. Қылмысқа қатысушы да, оны жасырушы да, әрі күнәһар басыңызды қорғау үшін өзгеге жала жабушы да сізсіз, құрметті Сейіт мырза, деген бұлан газетті мұқият бүктеп тергеушінің қолына ұстатты. Баланың мәйітін 2 полицей шұңқырдан қолдаса көтеріп шығарғанда, денеден сауылдай төгілген топырақтан қасіреттің суылы естілгендей жиналғандардың көздерін еріксіз жұмдырған қайғылы мұң басты төңіректі. Шыдамаған бір-екеу теріс бұрылды. Осы сәтте «Ой әкең!» деген ызалы тілдеуге ілесе сарт-сұрт тұрған дыбыспен бірдей Сейіт пен күрмек үйілген топыраққа қатарласа сұлайып түсті. Құлаған екеуді өзгелер де тепкілердей дүрліге ұмтылғанда полковник пен прокурор айқайлап әзер тоқтатты. «Оңбаған иттер-ау, бірденне неге ауруханаға апармайсыңдар?
Содан кейін естіген ата-анасына баланың ажалы әдейі емес, оқыс оқиғадан орын алған жасым екенін жұрт болып жабыла айтып, кешірімдерін әпермей ме? Сонда мынадай қара бетке айналып сотталмас едіңдер ғой. Бүкіл ауданды, облысты бір апта бойы шуылдатып, қалай ғана төзімдерің жетіп, ортамызда жүрдіңдер. Күдікпен қамалған жігіттің үйін, қора-қопсысын, таудың қуыс-қуыстарын іздеген еріктілердің үлкен тобы жүр әлі ыстық күннің астында. Енді күдіктіні қайтадан сұрауға алайық, одан әрісінде ит ерткен жасақтарды шақыртуды, баланы табудың басқа қандай амалдарын ұйымдастыруды ойластыруымен басымыз қатып біз отырмыз. Бүкіл ауданды, облысты аяқтарынан тік тұрғызған жағдайдың бәрін естіп, көз алдарында болып жатқан оқиғаларға пысқырып та қарамай, алаңсыз атауларыңды ішіп, үйлеріңде, қызметте ортамызда қалай жүрсіңдер? Адам шыдайтын қылық емес қой бұларың, деп майор шеніндегі бір жігіт тағы да ұмтылды екеуіне. Бұлан әлгі майорды баланың жақынына ұйғарған. Сөйтсе, басқа ауданнан жақында ғана қызмет ауыстырған қылмысты іздеу бөлімінің басшысы екен. Полиция бастығы полковник Оспан Тоқанұлы мәйітті экспертизаға, ал 2 қылмыскерді қамауға жіберді де, ауыл округіндегі учаскелік инспекторға 3-4 ақсақалды дереу жинап, елді мекенге кіре беріс көшенің бойында бұларды тосуды тапсырды. Содан соң із кесушіге бұрылды. Құрметті Бұлан Еркеұлы, көрсеткен көмегіңіз үшін сізге шексіз рахмет. Енді қылмыстың ашылғанын, қылмыскерлердің қамалғанын, бірақ отбасының баласынан айырылғанын естіртіп, көңіл айтуға бірден барайық деді. Осы кезде учаскелік инспекторде қариялардың бастары қосылғанын телефонмен хабарлады да, қайғылы жағдайдың себеп салдарын көзімен көрген топ жеделге бет алды. Әңгіменің соңы. Оқыған Роза Сұлтаналиева.